Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Жалғасова Гүлзат. Негізгі мамандығым экономист бухгалтер. Қазіргі таңда үш баламен декреттік демалыста отырған анамын. Декреттік демалыста отырып, өзіміздің отандық Саниева компаниясымен табыс табудамын. Саниева компаниясының президентінің «Мидың құпиясы», «Ойдың динамикасы» сабақтарына қатысу арқылы өмірімді 100%-ға өзгерттім десем болады. Спонсорым Саниева Маржан ханым әрдайым «Арманыңды мақсатқа айналдыр, мақсатқа жететін жоспарыңды құру арқылы жетесің» деген мотивациялары арқылы мен қазіргі таңда Саниева компаниясының консультант дәрежесіндегі серіктесімін. Не үшін Саниева компаниясын таңдадым? Саниева компаниясы өзіндік стратегиясы бар және де сол стратегияға жүгіне отырып, компанияға келген әрбір серіктеске барлық мүмкіндіктерді беріп және де сол арман мақсаттарына жеткізетін мықты лидерлері бар компания. Менің мақсатым — осы 3 айда менеджер статусын жауып, Стамбулға бару. Әрбір қазақ бай болуға лайықты.